Әңгімемді Кавчектің бұрынғы пионер лагерінің аумағында орналасқаннан бастайын. Бұл жерде барлығы балаларға арнап жасалған. Олардың демалуына, осында тұруына ыңғайлы жасалған. Екіншіден, Кавчек жабық үйім немесе тәртіптік нысан емес. Мұнда балаларға емін-еркін жүріп тұруға болады. Сондықтан 5,5 гектар аумақ олар үшін нағыз серуендейтін жер. Мұнан басқа, біз әрбір баланың пайдалы іспен шұғылдануына жағдай жасаймыз. Пайдалы іс болғанда, қолдарынан бірдеңе келсе дейміз. Олар төсек жинаудан бастап, түрлі өсімдіктер өсіруді, хайуанаттарға күтім жасауды үйренеді. Сондықтан біздің аумағымызда шағын шаруашылық ауласы бар. Онда көжектеріміз, тауықтарымыз, торайымыз бар. Хайуанаттарымызға күтім жасайтын, бұл нысанға жауапты адамдарымыз бар. Ол адам торайымызға емен жаңғағын жинап жегізеді. Сондай-ақ қояндарды, яғни көжектерді бағатын тағы бір адамымыз бар. Ол хайуанаттарымыздың қанша рет көлдегенін, олардың күніне қанша грамм жем шөп жейтінін, қанша су беру керектігін бір дәптерге жазып жүреді. Көлдердің бәрі өсіп жетілген кезде, ол адам әлдебір әлеуметтік желілерге хабарландыру беріп, оларды сатады. Яғни өз еңбегі үшін әлдеқандай сыйақы алады. Сондай-ақ хайуанаттарды ұнатпайтын балалар болса, олар бұл аумақта түрлі өсімдіктер өсіреді. Қазір біз жылыжайды қолға алып жатырмыз. Бізде қыздардың түгін түгімен айналысатын цехы бар. Ұлдар жағы, біз не, қызбыз ба деп шағымданады. Біздегі қыздар да, ұлдар да түгін түгі біледі. Біз оларға мұны үйренгендері өз өмірлерінде кәдеге жарайтынын айтып түсіндіреміз. Ұлдар жағы сонда да болса, бұл қыздардың ісі ғой деп жақтырмайды. Осыдан соң біз аға шеберханасын ашуды ойластырдық. Оны әлі де жетілдіріп жатырмыз. Түгелдей жабдықтап, жаңа жылдан бастап ұлдарға арналған шеберхана етіп ашамыз ба деген ойымыз бар. Бұл ұлдарға ұнайтын шығар. Бұл жерде өмірге қажетті тағы басқа мамандық алып шығар деп үміттенеміз. Мен осы жерде туып өстім. Бұл менің отбасым. Өйткені мені бұл жерде бәрі жақсы көреді, құрметтейді. Бұл жерде мені қолдайтын, жақсы көретін, сыйлайтын бауырларым, іні-сіңілдерім, анам мен әкем бар. Мұнда маған бәрінен бұрын ұнайтыны, бұл жер тура үй сияқты. Нағыз отбасындағыдай атмосфера қалыптасқан. Мен қазір өз бетімше өмір сүруге дайынмын. Егер маған жеке пәтер беріп жатса, мен ештеңеден қорықпай бөлек шыға аламын. Өйткені маған қалай өмір сүру керектігін осы жерде үйретті. Кавчек деген атауды негізі біздің әкеміз ойлап тапты. Біз ең алғаш ашылған кезімізде балаларға өмір сыйлатуды қор болып құрылдық. Ең алғашқы тәрбиеленушілеріміз балалар үйінен алған 15 бала болды. Олардың аналары да тәрбиешілері де мен болдым. Ол балалардың бәрін балалар үйінен алды. Ол кезде жастары 13-14, яғни естері кіріп қалған жасөспірімдер болатын. Кейін уақыт өте келе, балалардың өскенін түсініп, әрі қарай не істейміз деп ойладық. Тағы да жаңадан 15 бала алып, оларды да тәрбиелейміз бе деп ойландық. Ақыры ақылдаса келе, өз ісімізді кеңейтуді, қызмет аясын ауқымды етуді жөн деп санадық. Өйткені балалар үйінде жүрген жетім балалар ғана емес, көмекке, қолдауға зәру балалар қатарында қиын отбасынан шыққан балалар да бар еді. Оларға ата-аналары жеткілікті дәрежеде көңіл бөлмейді. Сондықтан олар да көмекке зәру еді. Содан біз ақылдаса келе, өз ісімізді кеңейтуді шештік. Сөйтіп 2000-ші жылы бір кездері қараусыз қалған осы бір пионер лагерін тауып алдық. Бұл лагердің жалпы ахуалы басқаларына қарағанда біршама жақсы сақталған екен. Сондықтан лагер аумағында осындай үлкен кешен жасауды жөн деп шештік. Мен құрылтайшымын. Мұның іргесін жалғыз өзім қалаған. Бірақ бір кездері мұны бір топ адам болып құрдық. Бір топ жастармен бастадық. Олар жай қарапайым адамдар, еріктілер, шамамен 12 адамдай жиналды. Біз жиналып, ақылдасып, балалар үйіне барып көмектесейік деп ұйғардық. Біз балаларға көмектесеміз деп шештік те, заттар жинастыра бастаймыз. Ойындар, билер ойлап табамыз, сосын барамыз деді. Бірақ қайда барамыз? Қайда баратынымыз өзімізге жұмбақ болды. Содан бір күні құрбыларыммен бірге медициналық корпорацияға барған. Сол жерде кезек күтіп, әңгімелесіп тұрғанымызда құрбыма: «Біз бәрін жинастырып қойдық, бірақ қайда барамыз? Білмей жүрміз» деп айтты. Сол кезде бізге жақын маңдағы орындықта отырған бір әйел біздің өзара әңгімемізді тыңдап отырды. Сол әйел: «Мен балалар үйінде тәрбиеші болып жұмыс істеймін. Бізге келіңіздер» деді. Барлығы осыдан басталды.
Қазіргі күні бізде 42 бала бар. Бұл маған аз сияқты көрінеді. Оның 8-і 18-ге толған ересек балалар, студенттеріміз. Бізден кетуге мүмкіндігі жоқ. Мүмкіндігі шектеулі балалар. Ал қалғандары кәмелеттік жасқа толмағандар. Ең алғаш ұядан ұшырған балаларымыздың тағдырлары әр алуан болып қалыптасады. Бұл мен үшін өмірлік мектеп болды. Қазіргі күні дұрыстап жұмыс істеуім үшін мен де балалармен бірге өмірдің қатал мектебінен өттім десем де болады. Мен әрбір баланың отбасында тәрбиеленгенін қалайтын адаммын. Отбасы деген ұғымды әркім әртүрлі түсінетін шығар. Ал мен үшін ол шамшырақ іспеттес. Жолға жарық түсіріп тұратын шамшырақ сияқты. Өмір жолында талай ой шұңқыр барын көрсететін, оларға сүрініп құламауды, қалай айналып өтуге болатындығын үйрететін жер, одан секіріп өту үшін батылдықты, жолындағы кедергілерді тазалауға қажетті құралды қайдан алуға болатынын отбасы үйретеді. Адам мұндайдың бәрін өз отбасынан үйреніп шығуы тиіс. Мұндайды жүйеде де, балалар үйінде де үйрену мүмкін емес. Өйткені ондай жерлерде көп адам жұмыс істейді, және әркімнің бұл шамшырақта өз жарығы. Сондықтан әрбір бала өзіне маған ультрафиолет жарығы түсіп тұрма, жайғана Лениннің қарапайым шамының жарығы түсіп тұрма деп тағдарып қалады. Олар сасқалақтайды. Ал егер ортақ пікір болса, жаңағы айтқан шамшырақ болатын болса, балаларға өмір соқпағымен жүру оңайырақ болады. Сол кезде ғана олар өз-өздеріне сенімді болып, өз қолдары өз ауыздарына жететін болады. Сондықтан мен әрбір баланың өз қолы өз ауызына жеткенін қалайтын адаммын. Бізге балалар келіп түскен кезде, біз олардың отбасын тексеруге тырысамыз. Егер баланы өз отбасына қайтарып беруге мүмкіндік болса, ол отбасының аяққа тұрып кетуіне көмектесуге мүмкіндік болса, ол отбасында бәрі дұрыс болса, біз балаларды қайтарып беруге барынша тырысамыз. Өйткені 18-19 жылдары біз 23 баланы өз туған отбасына қайтардық. Егер қайтарып беру мүмкін болмай жатса, біз оларға асырап алатын отбасы іздейміз. Мен балаларға олар маған не бере алады екен деген көзқараспен қарамаймын. Қайта оларға мен не істей аламын деп қараймын. Сондықтан мені жақсы көреді. Жақсы көрмейді деп қалай айтуға болады? Мен өз-өзімді жақсы көруім көрмеуім мүмкін. Ал балалар үшін не істей аламын, не істей алмаймын деген сұрақ алдыңғы орында тұру керек. Мұғалімнің жалпы балалармен жұмыс істейтін мамандық иелерінің бір ерекшелігі, еңбегінің нәтижесін бірден көрмейсің. Ондай нәтиже бірте-бірте келеді. Біз оларды өзімізде біраз кідіріңкіреп қалған балаларға қарап бақылап отырамыз. Осыдан 6 жыл бұрын келгенде қандай еді? 6 жылдан кейін қандай болды деп қараймыз. Мен үшін ең жоғарғы жетістік кезінде бізбен салғыласып жүретін балалар, олар бізге келгенде фамилиялары да жоқ болады. Олар 9-12 жастағы тәрбиесі қиын балалар болады. Жиі қашып кетеді. Біз олармен үнемі шайқасып жүретінбіз. Дәлірек айтсам, біз емес, олар бізге бұл жерде тұрғымыз келмейді, бізге бұл жер ұнамайды деп қарсыласып, ерегісіп жүреді. Тіпті бізге қырын қарап, Марина тәтелеп, әзер сөйлеп жүреді. Кейін бірте-бірте сөйлесе келе, Марина ана дей бастайды. Сосын ақыр соңында мектепті бітірер кезде, зіңгіттей жігіт болғанда, Марина деп айтпай-ақ, анашым дейді. Білесіздер ме, мен үшін ең үлкен жетістік осы. Және оны рахметтің орнына айтады. Жігіттер көбіне рахмет деген сөзді айтуға қиналады. Оның орнына анашым деген сөз арқылы рахмет айтқандай болады. Кейде олар ойламаған жерден мені өздерінің сүйген қыздарымен басқалардан бұрын таныстыратын кездері болады. Бұл да мен үшін үлкен жетістік. Мен өз балаларымның жетістіктерін осылай бақылай аламын десем болады. Олардың әлеуметке қалай бейімделетініне қарап та бағалай аламын. Балалар бізге келіп түскен кезде алғашқы бірер күн біз оларды көп мазаламауға тырысамыз. Оларды қабылдап аламыз, тамағын береміз. Әлбетте көп жағдайда өзіңіз айтқандай, балалардың көбісі арықтың ішінен тауып алғандай кір қожалақ боп жағдайы жоқ келе береді. Тәрбиешілер оларды жуындырып, бастарынан сипап, мейірім танытады. Содан кейін біз алғашқы 2 күнде балаға еш сұрақ қоймаймыз. Олар өздерінің қайдан келгенін, не істегенін түсінсін, бейімделсін деп мүмкіндік береміз. Біздің басты көмекшілеріміз осындағы балаларымыз. Олар келген балалардан ақырындап сұрай бастайды, жұбатады. Бір қызығы, олардың үрейін басатын тәрбиешілер емес, балалардың өздері. Бәрі жақсы болады деп жұбатады. Әрі қарай біз олардың отбасылық жағдайын зерделей бастаймыз. Бала болған соң әлбетте мен қайда тап болдым деп қорқады. Қайдан келсе де қорқады. Бұл олар үшін жұмбақ әлем. Сосын біз егер олар ересек балалар болса, олармен ашық сөйлесеміз. Біздің отбасына келгенін, өз мүмкіндіктерімізді айтып түсіндіреміз. Мұндай мүмкіндіктерді пайдалану үшін бізде қалғың келе ме деп сұраймыз.
Дети чувствуют себя комфортно. Балаларымыз өздерін жайлысезнет. Өйткені біз олардың әр қайсына ең алдымен қауіпсіз аймақты қалыптастыруға тұрсамыз. Есть у психологов есть такое понятие. Психологтарда бауыр басып қалу деген ұғым бар. Когда дети попадают к нам с депривацией, это самое. Бізге түскен балалар әдетте анасына, жалпы ата-анасына бауыр басып қалған күйі келеді. Ал бізде бәрін қайтадан қалыптастыруға жағдай жасалған. То есть маленькими шажочками, потихонечку. Яғни біз оларға ақырын-ақырын жылы сөз сөйлеп, күлімсіреп, керек кезінде құшақтап, бауыр басуға бірте-бірте үйретеміз. Осознавать, что его понимают, его принимают. Сосын ол бала біздің өзін түсінетінімізді, қабылдайтынымызды, қандай күйде болса да қабылдай алатынымызды сезген кезде, ақырындап, мәселен, шілтерді оқығанда білесіз ғой, біртіндеп біліп алып тоқиды. Сол сияқты ол да біртіндеп бізге бауыр баса бастайды. Сосын бір күні өздері де бізге анашым деп қалай айтқанын байқамай да алады. Жетімдерді тамақтандырып, жағдайын жасасаң, сонымен болды. Бірақ әр қарайшы деген сұрақты ешкім қоймай. Бәрі оларға бала кезінде көмектескісі келеді. Ал олар 18 жасқа толған соң, сен ересек адамсың, бәрін өзің жасауын керек дей бастайды. Оларға өмірде нен жасау керектігін кім үйретті? Бізде де түрлі жағдайлар көп болды. Тіпті біздің әжетхананы көріп, шошынған балалар да болды. Яғни, унитаз дегеннің не екенін мүлде білмейтін балалар да келді. Олар сыртқа жүгіріп шығып, қалтарысқа барып келіп жүр. Әрине, бұл жағынан біздің тәрбиешілерге рахмет айту керек. Олар бұлай еткен балаларға ұрысқан жоқ. Сен жабай екенсің дегенде жоқ. Өйткені балалардың сондай ортада өскеніне түсіністікпен қарады. Бізде тіпті маскүнем ата-аналары балаларының көзінше анайы әрекеттер жасаған көрген балалар да болды. Ата-аналары ішкілікке тойып алып, балаларының көзінше ойларына келгенін жасаған. Мұндай сұмдықты көріп өскен бала оны норма екен деп қабылдайды. Біз оларға қоғамда бұлай етуге болмайтынын, оның қалыпты норма емес екендігін, оларға интимнің аты интим екенін, ол үшін арақ шу емес, жақсы көру керек екенін сыпайы түрде түсіндіруімізге тура келді. Бізде мұндай оғаш жағдайлар көп болды. Содан кейін балаларды кәмпитпен, киіммен, ойыншықпен көміп тастайтын болсаң, олар бұған әдеттеніп алады да, оларды қадірлемейді. Балалар тек алуды ғана біледі. Кейін өмір бойы солай болады деп ойлайды. Біз неге балалар үйіне келгендерге бола қиналып жүрміз? Өйткені оларға әсіресе жаңа жыл мен балаларды қорғау күнінде неше түрлі мейірімді аға-тәтелер келеді. Олар құр қол келмейді. Балаларды кәмпит, тәтті бәліш, балмұздаққа қарық қылады. Бұдан олар қатты қуанады. Сонымен болды. Балаларға көмектесуді доғарады. Мен ертең сол балалар үйінен шыққанда әлгі тәтті пәттімен қарық қылатын, оларды тамақтандырып, үйлеріне тұрғыза алатын, өмір сүруіне жағдай жасайтын аға-тәтелер қайда деп жиі сұраймын. Олар жоқ болып кетеді. Ал бала алудан басқа ештеңе білмейді. Сондықтан балаға тек алуды ғана емес, беруді де, дамытуды да, нан тауып жеуді де, қоғам құрылымын түсінуді де үйрету керек. Қоғам өзінен нені қалайды? Ол соны түсіне білу керек. Сонда ғана ол қай жолмен жүру керектігін түсінеді. Өмірден өз орнын адаспай таба алады. Сондықтан біз оларға осыларды үйретеміз. Тіпті керек болса, әжетхананы дұрыс пайдаланудан, тіс щеткасын қалай ұстаудан бастап, қасық шанышқыны дұрыс ұстауды, түйме қадауды, одан әрі өздеріне шалбар, жейде пішіп тігіп киюді, тәртіп отырғызуды, оған қалай күтім жасауды, қалай банк жабуды, тауық сияқты үйде ұстауға болатын құстарды, қалай өсіруді, тағы да басқасын үйретеміз. Олар үшін адам болу өте маңызды. Олар бала кезіндегідей емес, мүлдем басқа өмірді көрген кезде өз ата-анасынан жеткілікті тәрбие ала алмаған түсінеді. Олар ата-анасының құшағында еркелеп өскен, сүйікті баласы болған, түрлі үйірмелерге барып жүретін балаларға жетіңкіре қоймайды. Бірақ өмірде ұрлық жасамай-ақ, өз мақсатына қол жеткізе алатын қарапайым адам бола алу, олар үшін шынымен де жеңіс болды. Адамгершілік. Адам үшін адамгершіліктің маңызы өте зор. Адам барлық жағдайда да адам болып қалу керек. Кез келген жағдайда, тіпті қорқынышты кезде де, қолыңнан іс келмесе де, адам болып қалу маңызды. Біріншіден, айналасында да адамдар екенін мойындау, менің ойымша адамгершіліктің ажырамас бөлігі. Адамның өз қателіктерін мойындай алуы адамгершілік. Біреуге көмек қолын созуы адамгершілік. Басқа біреуді сезіне білуі адамгершілік.